Астана Арланс пен Кокос Венесуэла клубтарының бірінші күнгі жекпе-жектері 49 келі салмақтан басталды. Шаршы алаңға Джомарт Ержан мен Анджелина Кордова шықты. Алғашқы раундтардан бастап қос боксшы жылдам соққылар бағыттауға тырысты. Нәтижесінде жерлесіміз тәжірибе бабында біраз жоғары екен паш етіп, жеңісті тартып алды. Осылайша Астана Арланс клубы бірден өл есебімен алдына шықты. 56 келі салмақтан Нұрбол Қалжановтың қарсыласы Эктор Луис Гарсия болды. 3-ші раундта қонақтар боксшы нокдаун жағдайына түсті. Оның бақытына сол кезеңде гонг шалынды. Қалған 2 раундта Нұрбол басымдылық танытты. Бүгінгі жекпе-жек өте қиын болды. Ол жақта Венесуэла команда оңай қарсыластар емес, ол группадан шығып тұр. Сол үшін олар да мықты қарсыластарын дайындап, біздерге қарсы қойып жатыр. Біздер енді бізде оңай қарсылас емес, біз 2 дүркін әлем чемпионымыз. Дайындық жақсы болды. Соның арқасында ағайларымыздың айтқанын тыңдап, ешқандай артық ештеңе істемедік, бәрі ойдағыдай болды. Барлық еңбектің арқасында жеңіске жетіп жатырмыз. 64 келі салмақта Самат Башенов те венесуэлалық боксшы Луис Мартин Аркон Диасты тізе бүктірді. Осы жекпе-жекте қонақтар бапкерлер төрешілердің шешіміне наразылық танытып, шәкірттерінің жеңісін талап етті. Бірақ шығарылған шешім бәрібір өзгертілмеді. Бірінші күнге 5 кездесудің 4-еуі отандастарымыздың пайдасына шешілді. 75 келіде Абылайхан Аманқұл жеңісті тойлады. Ал соңғы жекпе-жекте Мұхамеджан Еркін Дэвис Хулио Бланкоға есе жіберіп алды. Осылайша алғашқы күн 4-1 есебімен спортшыларымыздың пайдасына шешілді. Екінші күнде де белгіленгендей 5 жекпе-жек өтті. Астана Арланс командасы жанкүйерлердің алдында сенімді ақтады. Азамат Исақұлов, Зәкір Сайфиуллин, Бекзат Халметов, Арман Ырысбековтер жекпе-жектерін жеңіспен аяқтап, жалпы 9-1 нәтижесімен арландарды жартылай финалға алып шықты. Енді отандастарымыз финалдық жолдаманы Британия командасына қарсы сарапқа салады.